Неге байлар одан сайын байып, ал кедейлер өмір бойы жұмыс істейді? Осы қысқаша мазмұнда сіз кітаптағы басты құпияларды біліп, ақшаға мүлде басқаша қарай бастайсыз. Сәлем достар. Бүгін біз сіздермен бірге әлемге әйгілі қаржылық кітаптың қысқаша мазмұнын талқылаймыз. Бұл кітаптың авторы Роберт Кийосаки, оның «Бай әке, кедей әке» атты еңбегі миллиондаған адамдардың қаржылық ойлауын өзгертті. Ал енді назар аударыңыздар, алдағы минуттарда осы кітаптың ең маңызды идеяларын қысқаша біліп шығасыз. Бастамас бұрын, арнаға жазылып, лайк басып қойыңыздар. Бұл каналдың дамуына қатты көмектеседі. Ал енді кеттік. Бай әке, кедей әке, екі әкенің тарихы. Біреуінің қабырғасы дипломдар мен марапаттарға толы, ал екіншісі мектепті әрең бітірген. Бірі өлген соң тек қарыз қалдырды, ал екіншісі Гавайидегі ең бай адамдардың бірі болып, өз империясын балаларына мұраға қалдырды. Бай әке екі баланы инвестиция мен бизнес арқылы ақылын және уақытын дұрыс пайдаланып, байлық құру жолына жетеледі. Бұл оқиғамен мұны ала алмаймын деген оймен қалай ала аламын деген ойдың айырмашылығын көрсетеді. Кедей әке жиі, мен ешқашан бай болмаймын дейтін, және бұл сөзі шындыққа айналды. Ал бай әке тіпті банкрот болып қалтасында бір теңгесі қалмаған күннің өзінде мен баймын дейтін. Айырмашылық мынада: кедейлік мәңгілік, ал кедейлікке ұшырау уақытша ғана. Бірінші сабақ: байлар ақша үшін жұмыс істемейді. Кедей және орта тап ақша үшін жұмыс істейді. Байлар ақшаны өздері үшін жұмыс істетеді. Кітаптың авторы Роберт Кийосаки 9 жасында досы Майк екеуі бай әкеден, Майктың әкесі, ақша табуды үйретуін сұрады. Көп ұзамай олар бай әкенің компанияларында жұмыс істей бастады. Бірақ Робертті мазалаған нәрсе жалақысы, аптасына 10 цент қана. Ол апта сайын жұмыстан кетуді ойлайтын. Бұл кісі бізді 10 центке қалай пайдаланады деп ойлайтын. Сол кезде бай әке алғашқы сабағын берді. Өмір бәрімізді итереді. Кейбіреулер беріледі, басқалары күреседі. Егер сабақты үйренсең, алға жылжисың. Көпшілік адамдар жалақы аз болған үшін жұмыстан шығады. Ал байлар мұны үйрену мүмкіндігі деп көреді. Қорқыныш пен ашкөздіктің тұзағы. Өмірдің ең үлкен тұзақтарының бірі аз ақша үшін көп жұмыс істеп, жұмыс қауіпсіздігі, бірнеше апта демалыс және шағын зейнетақыға алданып жүру. Адамдардың өмірін екі эмоция басқарады: қорқыныш пен ашкөздік. Үлгісі мынадай: ақша жетпей қалады деген қорқыныш сені көбірек жұмыс істеуге итермелейді. Жалақы түскен соң ашкөздік басталады: жаңа көлік, киім, гаджет алғың келеді. Жаңа нәрселерге қол жеткізу үшін көбірек жұмыс істейсің, қызмет өсіруді қуа бастайсың. Осылайша шексіз айналымға түсесің. Бұл жарыс дөңгелегі, құтылу жолы. Роберт пен Майкты осы тұзақтан құтқару үшін бай әке олардың жалақысын нөлге түсірді. Роберт кедей әкесіне ештеңе айтпады, өйткені тегін жұмыс істеп жүргенін мойындауға ұялды. Олар жұмысты жалғастырды, бірақ енді ақша үшін емес, білім үшін. Бай әке оларды өз табысын қалай құруға болатынын ойлануға итермеледі. Бір күні бай әкенің дүкенінде ескі комикстер табылды. Бұл оларға алғашқы бизнесін ашуға шабыт берді. Жертөледе комикс кітапханасын ұйымдастырды. Сыныптастары кіру үшін 10 цент төлейтін. Олар Роберттің әпкесін аптасына $1 жалақымен жалдады. Көп ұзамай аптасына $9,5 табыс тапты, өздері жұмыс істемей-ақ. Бұл олардың сапарының бастауы еді. Ақша табу үшін жұмыс істеу емес, ақшаны өздері үшін жұмыс істету. Негізгі сабақ: жұмысқа орналасу шығындарды жабудың қысқа мерзімді шешімі ғана, бірақ байлық құрудың ұзақ мерзімді жолы емес. Сіз қанша көп табыс тапсаңыз, шығындарыңыз да сонша өседі. Бұл адамның табиғаты, оны қорқыныш пен құмарлық басқарады. Осы циклға түссеңіз, өміріңіздің соңына дейін біреудің қол астында жұмыс істеуге мәжбүр боласыз. Мектептер қаржылық сауаттылықты үйретпейді. Маңыздысы, қанша ақша тапқаныңыз емес, қаншасын сақтап қала алатыныңыз. Егер бай болуды мектептен күтсеңіз, қателесесіз. Білім беру жүйесі сізді жақсы қызметкер болуға үйретеді, бірақ жақсы кәсіпкер болуды үйретпейді. Жеке қаржыны басқару мен байлық құруды қазіргі білім жүйесі қамтымайды. Бұл білімді қолданып, табыс әкелетін активтерді жинау тек өзіңізге байланысты.
Қаржылық сауаттылықтың бірінші тірегі және жарыс дөңгелегінен шығудың жолы актив пен пассивті ажырата білу. Актив қалтаңызға ақша салады. Пассив қалтаңыздан ақша алады. Табыстар есебі. Табыстар ол кіретін ақша. Шығындар ол шығатын ақша, пәтер ақысы, тамақ, электр жарығы, киім, тағы басқа. Активтер табыс әкеледі. Пассивтер шығын тудырады. Ақша ағынының үлгілері. Кедейлер жұмыс істейді, жалақы алады, бәрін шығынға жұмсайды, айлықтан айлыққа дейін өмір сүреді. Орта тап, жалақы алады, бірақ ақшасының көп бөлігі пассивтерге кетеді. Ипотека, автонесиелер, несие карталары, салықтар. Олар үйлерін актив деп ойлайды, бірақ іс жүзінде ол пассив. Байлар негізгі назарды активтерді көбейтуге қояды. Олардың негізгі табысы уақыт өте жиналған активтерден келеді. Неліктен үй актив емес? Адамдардың көбі өмір бойы толық иелік ете алмайтын үй үшін төлем жасайды. 30 жылдық несиелер, мүлік салығы, жөндеу шығындары. Үйдің бағасы әрқашан өспейді. Ең басты жасырын шығын жіберілген мүмкіндіктер. Үйге байланып қалған ақшаңызды басқа активтерге инвестиция жасауға болар еді. Шынайы активтердің мысалдары. Ай сайын жалға берілетін пәтер. Сіздің қатысуыңызды қажет етпейтін бизнес. Тұрақты ақша ағынын қамтамасыз ететін инвестициялар. Кедей әке үшін үй актив. Бай әке үшін үй пассив. Көп адамдар үнемі осы тұзаққа түседі, себебі олар қаржылық сауатсыз. Олар баланс пен табыс туралы есептің арасындағы байланысты және айырмашылықты түсінбейді. Сондықтан да көпшілік өмір бойы қиналады. Егер көпшіліктің істегенін істесеңіз, өміріңіз былай өтеді. Сіз жалақы алу үшін компанияға жұмыс істейсіз. Бұл компания иесін және акционерлерді байытады. Егер қарызыңыз болса, сіз банк үшін де жұмыс істейсіз. Несиеңіз бен кредиттік картаңыз банкті пайыз төлемдеріңіз арқылы байытады. Соңында сіз үкімет үшін де жұмыс істейсіз. Үкімет сіздің ақшаңыздың бір бөлігін, оны қолыңызға алмай тұрып алып қояды. Ойлап көріңіз, қарапайым адам үшін 1 қаңтардан 16 наурызға дейін тапқан табысының бәрі мемлекетке кетеді. Бұл жыл сайынғы 2,5 ай. Ал 40 жылда шамамен 6 жыл өміріңізді салыққа ғана төлейсіз. Байлар мұны түсінеді. Көпшілік жоқ. Қаржылық жарыс дөңгелегінен шығудың негізгі жолдары. 1. Актив пен пассивтің айырмашылығын толық түсіну. 2. Ақша ағымын әкелетін активтерді жинауға барлық күш-жігеріңізді салу. 3. Шығындарыңыз бен қарыздарыңызды барынша азайту. 4. Соңында өз ісіңізбен айналысу. Негізгі сабақ, өмір қанша ақша тапқаныңызда емес, қанша ақша сақтап қала алғаныңызда, және оны қанша ұрпаққа жеткізе алғаныңызда. Бұған жетудің кілті, қаржылық сауаттылық, актив пен пассивті ажырата білу. Байлар активтерді құрады және сатып алады. Кедейлер мен орта тап пассивтерді сатып алады, оларды қате түрде актив деп ойлайды. 3. Сабақ, өз ісіңмен айналыс. Байлар өздерінің актив бағандарын құруға назар аударады, ал қалғандары тек табыс есептілігін ойлайды. Роберт Кийосакидің алғашқы кәсіби жұмысы аса беделді болған жоқ. Ол Xerox компаниясында көшірме аппараттарының сатушысы болды. Ол алған жалақысымен пәтерлерге инвестиция жасады. 3 жылдан кейін оның инвестицияларынан түскен табыс жалақысынан асып түсті. Сол кезде ол Xerox'тен кетіп, толықтай өз бизнесіне көңіл бөлді. Шынайы активтердің мысалдары. Сіздің қатысуыңызды талап етпейтін бизнес. Акциялар. Облигациялар. Табысты жылжымайтын мүлік. Қаржы векселдері немесе қарыз қағаздары. Музыка, сценарий немесе патент сияқты интеллектуалдық меншіктен түсетін роялти. Қосымша табыс әкелетін немесе құны артатын кез келген нәрсе, криптовалюталар, веб-сайттар, YouTube арналары және тағы да басқа. $1 актив бағанына түскен соң, оны қайта шығармаңыз. Актив бағанын үнемі тамақтандырыңыз. Роберт әрбір $ды өзінің актив бағанындағы қызметкер деп атады. Әр $ым жаңа қызметкерлер әкеліп, бастыққа жаңа Porsche сатып беретін керемет жұмысшы болды. Ақшаның ең керемет қасиеті ол сіз үшін тәулігіне 24 сағат, тіпті бірнеше ұрпақ бойы жұмыс істей алады. Негізгі сабақ, мамандықты бизнеспен шатастырмаңыз. Орта тап мамандығына ғана назар аударады, бүкіл өмірін біреудің бизнесін құруға жұмсайды.
Ал байлар өз бизнесін құруға назар аударады. Сіздің мамандығыңыз тек жеке табыс туралы есептің кіріс бөліміне қатысты. Ал бизнесіңіз тек баланс бағандағы активтерге негізделеді. Төртінші сабақ – салықтардың тарихы және корпорациялардың күші. Менің бай әкем ойында ақылмен ойнады. Ол мұны корпорациялар арқылы жасады, байлардың ең үлкен құпиясы. Салықтардың қысқаша тарихы. Адамдар байларды жазаламақ болған сайын, байлар жай ғана көнбейді, олар әрекет етеді. Олардың ақша, билік және ережелерді өзгертуге деген ниеті бар. Олар жай ғана отырмайды және көбірек салық төлеуге келіспейді. Өмірде тек өлім мен салық қана анық дегенді естіген боларсыз. Бірақ адамзат тарихының көп бөлігінде салық міндетті болған жоқ. Олар бүгінгі салық жүйесінен мүлде өзгеше еді. Кейде патшалар мен президенттер соғыстарды қаржыландыру үшін салық жинаған, бірақ тұрақты табыс салығы болған жоқ. Рим империясында соғыс кезінде де ең жоғарғы салық мөлшері шамамен 3% ғана болды. Алғашында Англияда және ақш-та салықтар болмаған. Тек 1874 жылы Англияда табыс салығы тұрақты болды. 39 жылдан кейін ақш-та 16 түзету қабылданып, табыс салығы тұрақты жүйеге айналды. Бұл заңдар бастапқыда тек байларға салынады делінген. Бірақ ақыр соңында ол кедейлер мен орта тапты жазалады, яғни осы заңды қолдағандардың өздерін. Мемлекеттік бюрократия және капитализм. Үкімет өскен сайын оны ұстап тұру үшін көбірек салық қажет. Бай әке кедей әкені мемлекеттік қызметкер ретінде, өзін капиталист ретінде көрді. Олардың ынталары мүлде қарама-қарсы еді. Саясаткердің мақсаты көбірек ақша жұмсау, көбірек адамды жұмысқа алу. Себебі бөлім қаншалықты үлкен болса, соншалықты беделді әрі күшті болады. Саясаткерлер сайлауға бюджет қысқартамын деп емес, жаңа жобалар, бағдарламалар ұсынамын деп түседі. Бірақ бұл олардың жеке ақшасы емес, салық төлеушілердің ақшасы. Ал кәсіпкердің мақсаты аз жұмсау және қажет кезде ғана адам жалдау. Өйткені бұл оның жеке капиталы. Менің бай әкем Робин Гудты батыр емес, ұры деп санады. Байдан алып кедейге беру идеясы тек қысқа уақытқа ғана жұмыс істеді. Кейін үкіметтің өзі көбірек ақшаға мұқтаж болып, салық кедейлер мен орта тапқа да салынды. Дәл осы кезде байлар жаңа қорғаныс тапты, корпорациялар. Байлардың ең үлкен құпиясы. Көп адам корпорацияны үлкен ғимарат, жүздеген қызметкер деп ойлайды. Бірақ іс жүзінде корпорация бұл тек заңды тұлға жасайтын қағаз ғана. Корпорация байларға екі үлкен артықшылық береді. Біріншісі, корпорацияларға салынатын салық мөлшері жеке табыс салығынан төмен. Екіншісі, ол байларды сот талаптарынан қорғайды. Негізгі айырмашылық ақшаның айналымында. Қызметкер ақша табады, салық төлейді, қалғанын жұмсайды. Кәсіпкер ақша табады, шығындарын жабады, сосын ғана салық төлейді. Осылайша корпорациялар заңды түрде салықты азайтып, байлықты қорғайды. Бесінші сабақ – байлар ақшаны ойлап табады. Ақыл және қаржылық жүйе. Көпшіліктің ойлау жүйесі, жақсы жұмыстап, көп еңбектен ақша жина, сонда ғана қаржылық еркіндікке жетесің. Ал байлар уақытын сағаттық жалақыға сатпайды. Олар активтер құруға назар аударады. Ол үшін қаржылық интеллект керек. Біздегі ең қуатты актив біздің ойымыз. Егер дұрыс дамытсақ, ол орасан байлық әкеледі. Ал дамымаған ой бірнеше ұрпақты қарызға батыратын кедейлікті туғызады. Бүгінгі ақпарат ғасырында ең үлкен байлық ақыл. Ақшаны табудың ескі жолдары жұмыс істемей. Қаржылық интеллект дамытсаң, жаңа мүмкіндіктерді көре аласың. Ол үшін 4 нәрсені үйрену қажет. 1. Қаржылық сауаттылық, қаржылық есептілікті оқып, түсіну. 2. Инвестициялық стратегиялар, ақшаның ақша табуын ұйымдастыру. 3. Сұраныс пен ұсынысты түсіну. 4. Заңды білу, мемлекеттік ережелерді түсіну, және әрқашан заң шеңберінде әрекет ету. Уақыт пен батылдық. Шынайы өмірде алға шығатындар ең ақылдысы емес, ең батылы. Қаржылық сауатты адамдар әрқашан байлық құрудың көбірек мүмкіндіктеріне ие, өйткені олар үнемі жаңа тәсілдерді іздеп, активтерін құрудың жолдарын ойлап табады. Мінсіз уақытты немесе мінсіз идеяны күтіп отыруға болмайды, әрекет ету керек. Ерлікпен есептелген тәуекелге баруға дайындық, айырмашылық жасайтын басты қасиеттер. 6-шы сабақ: ақша үшін емес, үйрену үшін жұмыс істе.
Ағылшынша job жұмыс, just over broke әрқашан тақырдың шегінде деген қысқартпа. Өкінішке орай, бұл миллиондаған адамдарға қатысты. Ұзақ мерзімді көзқарас. Адамдар болашаққа қарап жүрме, әлде тек келесі айлыққа дейін ғана ойлайды ма? Егер біреуге жұмыс істеуге мәжбүр болсаңыз, міндетті түрде жаңа дағдыларды үйрену үшін жұмыс істеңіз. Көпшілігі қысқа мерзімді пайдаға мән береді, ұзақ мерзімде табыс әкелетін жаңа білім бермейтін, бірақ жалақысы көбірек жұмысты таңдайды. Бастапқыда ақшаға емес, білім мен дағдыға мән беріңіз. Мамандану көп нәрседен хабардар болу. Қауіпсіздік менің білімді әкем үшін бәрі еді. Үйрену менің бай әкем үшін бәрі еді. Кедей әке Робертке тек бір салаға мамандануды қаласа, бай әке көптеген саладан аз да болса хабардар болуды үйретті. Негізгі үйрену керек дағдылар. Бірінші, ақша ағынын басқару және капиталды дұрыс қолдану. Екінші, жүйелерді басқару, уақытты тиімді жоспарлау. Үшінші, адамдарды басқару, команда жалдау және ынталандыру. Арнайы дағдылар, сату, маркетинг және копирайтинг. Коммуникация дағдылары, жазу, сөйлеу және келіссөз жүргізу. Көп адам бір компаниядан екіншісіне ауысу жаман деп ойлайды, бірақ бір жұмыста барлық дағдыны ала алмайсыз. Әртүрлі компанияда жұмыс істеу ұзақ мерзімді табысқа келетін дұрыс шешім. Талант пен қаржылық интеллект. Әлем талантты, бірақ кедей адамдарға толы. Тек талант жеткіліксіз. Көптеген талантты адамдар кедей немесе төмен ақы төлейтін жұмыста, себебі олар өз қабілеттерін қаржылық нәтижеге айналдыруды үйренбеген. Жетінші сабақ, кедергілерді жеңу. Бай мен кедейдің басты айырмашылығы қорқынышпен қалай күресетіні. Адамдардың қаржылық табысқа жете алмауының 5 себебі. 1. Қорқыныш ақшаны табудан гөрі жоғалтып алудан көбірек қорқады. 2. Күдікшілдік, бай болу мүмкіндігіне сенбейді. 3. Жалқаулық, әдетін өзгертуге ерінеді. 4. Жаман әдеттер, ақшаға деген қатынасын әдеттері басқарады. 5. Тәкаппарлық, тәкаппар, білмейтін және эгоға берілген. 1. Қорқынышты жеңу. Бай да кедей де қорқады, бірақ байлар қорқынышты басқарса, кедейлер соған байланып қалады. Кедейлер шығынды қайтарылмас деп санайды, ал байлар шығынды уақытша сабақ ретінде көреді. 2. Күдікшілдікті жеңу. Күдікшілер сынайды, жеңімпаздар талдайды. Кедейлер не болмайтынын ойласа, байлар қалай істеуге болатынын ойлайды. 3. Жалқаулықты жеңу. Көп адам қазіргідей қалпына қанағаттанады. Менің жағдайым жетпейді деудің орнына, қалай жағдайымды жасай аламын деп ойлау керек. Бұл миға шешім табуға мүмкіндік береді. Аздап ашкөздікте жалқаулықты жеңуге көмектеседі. 4. Жаман әдеттерді жеңу. Жақсы қаржылық әдет үшін алдымен өзіңізге ақша төлеңіз. Көпшілік алдымен өзгелерге төлейді, соңында өзіне ештеңе қалмайды. Керісінше болу керек, алдымен өзіңізге, содан соң өзгелерге. Бұл сізді қосымша табыс табуға итермелейді. 5. Тәкаппарлықты жеңу. Көп адамдар өз надандығын жасырғысы келгенде тәкаппарлықты қолданады. Роберт байқағандай, тақырыпты толық білмейтін адамдар жиі өз ойын тәкаппарлықпен жеткізуге тырысады. Ондай адам болмауға тырысыңыз. Инвестиция мен байлық құруға келгенде бәрін білетіндей әрекет етпеңіз. Әрқашан басқалардың көзқарасын қабылдауға ашық болыңыз, және барлық жауап сізде бар деп ойламаңыз. 8. Сабақ, бастау. Қаржылық еркіндікке жол бастау үшін мына 10 қадамды орындаңыз. 1. Мақсат табыңыз. Өзіңізден де маңыздырақ себеп тауып, сол арқылы жолдан таймай, кедергілерді еңсеріңіз. 2. Күнделікті таңдау жасаңыз. Сіздің шығын әдеттеріңіз кім екеніңізді көрсетеді. Әр күн сайын бай, кедей немесе орта тап болуды өз шешіміңізбен таңдайсыз. Болашақ күн сайынғы кішкентай шешімдердің қосындысы. Мен ешқашан бай болмаймын деген теріс ойды бүгін мен байлыққа жақындай түсу үшін не үйрене аламын немесе не істей аламын деп ауыстырыңыз. 3. Достарыңызды мұқият таңдаңыз. Роберт бізге қорқақ немесе кедей адамдарды тыңдамауды ескертеді. Олар істеп көрмей-ақ сіздің ісіңіз сәтсіз болады деп айтады. Дұрыс адамдарды таңдаңыз, өйткені олар сіздің шешімдеріңізге және көретін мүмкіндіктеріңізге әсер етеді. 4. Үйренгеніңізді меңгеріп, жаңа нәрсе үйреніңіз.
Сіз нені оқысаңыз, соған айналасыз. Бұл не жесең, соған айналасың дегеннің қаржылық нұсқасы. Көпшілік үшін формула мынадай: ақша үшін жұмыс істеу, ояну, жұмысқа бару, шот төлеу, қайталау. Қазіргі жылдам дамып жатқан экономикада бастысы нені білетініңіз емес, қаншалықты тез үйренетініңіз. Ақша табудың шексіз жолдары бар, бірақ көпшілік тек қызметкер болып қана ақша табуға болады деп ойлайды. 5. Өзін-өзі тәртіпке шақырыңыз, алдымен өзіңізге төлеңіз. Егер шоттарды төлеу өзіңізге төлеуден маңызды болса, өміріңізді қарыздар басқарады. Алдымен өзіңізге төлесеңіз, әрқашан актив бағаныңызды өсіресіз. 6. Жақсы кеңеске ақша төлеңіз. Ақпараттың бағасы жоқ. Бір істі қалай істеуді білмесеңіз, оны тәжірибеден өткізген адамға төлеуге дайын болыңыз. Бұл ақпарат болашақтағы пайдаңыздың қасында болмашы ғана шығын болады. 7. Ештеңесіз пайда табыңыз. Инвестиция жасағанда ең алдымен салған ақшаңызды тез қайтаруды мақсат етіңіз. Қалған табыс таза пайда болып саналады. 8. Шикізат емес, актив арқылы сән-салтанатқа жетіңіз. Қарыз алу қысқа мерзімде оңай, бірақ ұзақ мерзімде қиын. Сән-салтанат үшін қарыз алмаңыз. Роберт те сәнді заттарды жақсы көреді, бірақ ешқашан қарызға алмайды. Мұндай нәрселерге тек активтен түскен табыс жұмсалуы тиіс. Бұл қатаң тәртіпті талап етеді. 9. Батырлар табыңыз. Әрқайсымызға шабыт беретін тұлғалар қажет. Қаржылық батырларды таңдап, олар туралы оқыңыз, сұхбаттарын тыңдаңыз, олардың энергиясын өз жолыңызға бағыттаңыз. 10. Берген сайын аласыз. Егер бір нәрсені үйрете алмасаңыз, оны әлі толық түсінбегенсіз. Білгеніңізді басқаларға үйреткен сайын өзіңізде көбірек үйренесіз. Біліммен, ақшамен, махаббатпен немесе жылы күлкімен жомарт болыңыз. Бірақ бұл берудің себебі алғыс пен қуаныш болсын, ал қайтарым күтумен шектелмесін. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Каналға жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алда сіздерге тағы да көптеген әлемдік бестселлерлердің қысқаша мазмұндарын ұсынамыз. Келесі видеода жолығамыз.